Сәлем, достар! Сәлем, сәлем, достар! Қалайсыңдар? Біз бүгін күшті ойын ойнамақшымыз, иә. Қазір қыздардың біреуінің аузына скотчты жабыстырып қоямын. Сөйтемін де, мына жерде сөздер дайындап қойдым, мынандай теріс қаратып қойғанмын. Так, мынаның ішінде, мысалы, не сөз тұр, мен жаздым. Қазір соны аузы скотч күйінде түсіндіру керек, иә. Отырыңыздар. Иә, қазір мен мына Альфияға, Раянаға 10 сөз, Альфияға 10 сөз дайындап қойдым да. Енді қазір Раянаның аузын жабамыз, сөйтеміз да, Альфияға оны түсіндіріп беру керек. Альфия, түсінсең, сразу тауып қой, иә, кім қанша сөз тапты, соны. Иә, қазір мына скотчты ашып, Раянаның аузын жауып қояйық, иә. Міне, достар, мен Раянаның аузын жауып қойдым. Қазір мына Раяна, мына жерде Раянаға 10 сөз дайындап қойғанмын, соның шетінен беріп отырамын. Сөйтемін да, не сөз екенін қазір менімен қосылып бірге табайықшы. Давайте. Мынаны енді біріншісін білем. Бұны мен біріншісін жаңа көрсеттім ғой, иә. Енді қазір осыны оқы да, оқы да. Давай, мынаған қара да, айт. Аха. Ручка. Жоқ, айтсай сен, Раяна, ауызбен айтуың керек қой. Дәптер. О, молодец та, бір сөз тапты. Дұрыс па? Иә, дұрыс. Екінші сөзі мынандай. Алма. Жоқ. Мандарин. Қорым. Жоқ. Қолым. Қолым. А, қалам. Қалам, молодец. Альфия екі сөз тапты. Үшіншісі мынандай. Біткенше Мінекей. ойнаймыз ба бұл қағаздарды? Иә, біткенше. Қоғы. Жоқ. Қағаз. Қағаз, молодец. Қазір мына жақта тағы бір сөз, міне, мынандай сөз. Раяна, көріп ал. Жастық. О, сразу тауып қойып отыр ғой. Оқып қойып жатқан жоқсың ба сен? Ары қарашы қазір, давай, ары қарашы. Тоғызына естіп қой. Мына. Молодец. Давай, ал, қара. Дұз. Жоқ. Стол. Тұз. Тоқта, айт. Доп. О, молодец. Міне. Қанша сөз таптың? Почти бәрін тауып отыр ғой, әлі таппаған сөз қалған жоқ қой. Сок. Сок. О, сен күшті анық айттың ғой. Скотч, Дауысын естіп қалып. скотчың тағы да аузын дұрыстап жапшы, қаттырақ жап Сен та. әжем жапшы. Міне, мінекей. Аха. Жастық. Жоқ, дұрыс, давай. Жастық айттық қой, иә. Куртка. Ой, тоқта, сен айтсын да ол. Давай, айт. Өле, ұмытып қалдым өзі қандай сөз екенін. Қолыңды ал, қолыңды ал, түсініксіз, түсініксіз. Парта. Ой, парта. Парта, мә, молодец. Дұрыс па, не? Иә. Ал енді мынандай сөз, міне. Екі ақ сөз қалды ау деймін. Автомат. Ойбай. Ну-ну. Жоқ, Райна, сен дұрыстап айтсай. Ұтылып қалырсың. Жоқ, сен дұрыстап айту керек қой. Сәлем. Ойбай. Жоқ. Тоқта. Тоқта. Жоқ. Тоқта. Тоқты. Жоқ. Тоқта. Тоқта. Жоқ. Жоқ. Енді бір рет айт, тапса тапты, таппаса таппайды. Тақта. Тақта, о, тауып алды. Негізі 10 сөзден дайындағанмын, екі ақ сөз қалды, сегіз сөзін тауып қойды. Міне. Қане? Қазір мен көрсетемін. Көріп тұрамын да. А, Давай. Сана. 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 Ана Осы скотчы естіп ашылып кетті. Сен скотчың ашылып кетті. Давай. Бүйтіп төбесіне жабыстыр. Төбесінде. Аха. Бүйтіп. Енді бір сөз. Енді, ой. Жастық. Жоқ, давай, тағы да. Сөздеріңді айтпайсың. Мына жақта бар сөздерді айтпайсың. Давай. Моншақ. Жоқ. Моншақ. Монша. Ойбай. Алатау. Алатау. Түстікті айтып жатсың да. Сөйтіп естіп жатыр. Алатау. Алатау. Жоқ, жоқ. Қандай доп? Алатау. Алата. Жоқ, ей, давай бір рет. Алатау. Алатау. Жоқ, дұрыс. Ұтылды. Ұтылды ма? Иә. Бір сөз ғана таппай қалды, иә? Иә. Енді келесі Айтайын ба, Альфияға. мама? Альфияға, иә. Қандай екен, айтайын ба? Иә. Алматы. Алматы. Әке, енді Басқасын жабыстырайық. Иә, иә, ойбай, бірінің аузын бір жабыстырмаймыз ғой қазір. Мен ұстай тұрайын ба? Мынаны Альфияға жабыстырып берейін, иә. Сен ұстай тұрғанда ше, Альфияға өзім жабыстырып берейін да қазір. Мінекей, біз Альфияға да жабыстырып қойдық. Енді Альфияның сөзі, міне, бірінші сөзі мынандай. Мінекей. Түсінді ба? Иә. Қандай? Ит. Ит. О, молодец. Екінші сөзі мынау. Неге оқып біліп қоямын ғой, соны қарап отырмын. Мысық. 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 О, түсінікті болып жатыр ғой не кәдімгідей, иә? Мысық деп жатыр. Мысық деп жатыр ғой. Мысық. Альфия біз бірінші класс оқиды, мен сені түсінбедім. Жоқ. Соны жауып Құлағын жауып тұр, иә. А. Д, И, В, А. Аша ғой. Диван. Диван. Вот, бәрін күшті айтып жатсың ғой, Альфия, сен. Міне. А? Жоқ. Қандай? Мен бажа түсінді. Сен құлағың қатты жауып тұр. Күле. Альфия. Көйлек. Жоқ. Түсінбедім, айтшы дұрыстап. Ей, ей, дұрыстап айтшы. Күлу. Жоқ. Күлім. Киім. Күлім. Күлем. Дұрыс қой? Кілем ғой. Күлем ба? Иә, кілем деді ғой. Мен күлем деп естіп қалдым. Кілем, дұрыс. Күлем демедік. А, сен күле, ә, ойбай, мен айтып қойдым. Давай, міне жақта. Оқы, оқы. Түсіндің бе? Давай, айта ғой. А? Тақта. Тақта. Ары қара. Ұзақтау болып кетті айтайын саған, иә. Біздің Альфия бірінші класс оқиды ғой, ана тілі оқиды да. Не сөз, түсіндің ба? Ке, құлағыңа айтамын, берке. Кесе не кесе? Құлағыңа айтамын. Білмей жатырмын анау. Иә. А? Теледидар. Телевизор. Телевизор. А? Теледидар. Теледидар. Это күшті оңай ойын болып кетті ғой, иә? Ма, оңай болып жатыр. Кел, мына. А? Ей, жаппашы аузыңды. Шамал бүйтіп, шамал бүйтіп. Скотчымыз ашылып кетіп жатыр ғой. Тігесің. А? Құлақ. Құлақ. Келесі. Алматы. Аузын жап қатты, скотчын жауып ал. Білесің ба? Аха. Білесің ба? Иә. Қалмақ. Қаймақ. Жоқ. Қалмақ. Е, қалпақ қой, ана өзі дұрыс оқыған жоқ қой. Қалпақ. Қалпақ қой. Айтпаса. Енді өзі өзі дұрыс айтпай тұр ғой. Иіс. А? Сүт. Жоқ. Су. А, су, су. Су. Енді келесі, ең соңғы сөз. Соңғы ма? А? Е. Жап. Сүт. Ой, оңай болып кетті ғой, айналайын. Скотч су болып кетті. Алып таста енді, алып таста. Ұнады ма екеуіңе ойын? Екеуіңе ойын ұнады ма? Өздері, мама, өзі түсірейікші, түсірейікші деп. Ойын ұнаса, бізге лайк Лайк басып, комментарий жазып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Всем пока!